Еліміздің қорған саласымен басқа да құрылымдар жақын арада ондаған ұшқышпен толығады. Ақтөбеде Талғат Бегелдинов атындағы әуер қорғанысы күштерінің әскери институтын тәмамдаған 64 түлекке бүгін салтанат түрде диплом мен лейтенант шені берілді. Оқудың толық курсынан өткен авиация саласының мамандары заманауи үлгідегі ұшу техникаларын басқарудың қыр-сырын меңгерген. Білімді де білікті жас офицерлердің шарасына қала тұрғындары да куә болып қайтты. Бұл әскери оқу орнын тәмамдаған жастардың соңғы маршы. Жыл сайынғы дәстүрге сәйкес институттың түлектері орталық көшелер арқылы Тұңғыш президент атындағы саябаққа дейін жүріп өтеді. 4 жылдан астам білім алып, нағыз офицерге айналған жастар үшін қобалжуға толы күн. Дегенмен мектеп жастан-ақ әскери саланың маманы атануды армандаған Алик Шумагулов секілді ұландардың енді ел үшін еңбек ететін уақыт жеткеніне қуанышты. Мен институтым маған туған үйдей болып кетті. Мен өз мамандығымды мақтан тұтамын. Біздің мұғалімдер айтқандай, армияда ешқашан оқу бітпейді. Әскери авиабазаларға барып, ары қарай оқуымыз жалғастырамыз. Қай жерге түссем, сол жерде қызмет атқарам. Талғат Бегелдинов атындағы әуе қорғанысы күштерінің әскери институтын бұл жолы 11 мамандық бойынша 64 түлек бітіріп шықты. Олар алғашқы курстарда білімін тәжірибемен де ұштастырып, барлық тиісті талаптан өткен. Құрылымы күрделі соңғы үлгідегі ұшақтар мен тікұшақтарды да басқаруды меңгерген. Енді еліміздің қарулы күштерінен өзге ұлттық қауіпсіздік комитетінде және ішкі істер министрлігінің арнайы бөлімшелерінде де қызмет ете алады. Каждый из них будет трудоустроен, каждый будет обеспечен жильем. Бұлардың арқайсы қызметпен қамтыла және тұрғын үй тиісті төлемдер беріледі. Ал алғашқы лейтенанттық еңбек демалысы аяқталған соң әскери бөлімдерге барып іске кіріседі. Ол жақта қорғаныс министрлігі белгілеген міндеттерге сай жұмыс істейді. Болашақ ұшқыштар дайындайтын оқу орнын бүгінге дейін мыңдаған маман бітірген. Оның ішінде ұжымдық қауіпсіздік туралы шарт ұйымы аясында одақта саналатын бірнеше Орта Азия елдерінің азаматтары да бар. Әнуарбек Мырзатайұлы, Болат Молдағалиев, қорытынды жаңалықтар, Ақтөбе.